Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Кеш жарық, ханымдар мен мырзалар. Хабар арнасында бұрын соңды болмаған дүбірлі дода, жұлдызды дода. Сіздермен бірге әдеттегідей Нұрлан Әлімжанов және... Баян Есентаева. Ақтық сын жақындаған сайын жарыс қызат сөйле. Біз бүгін 6-шы жекпе-жектің соңында дода басталғалы ең аз ұпай жинаған қатысушымен қош айтсамыз. Е, бүгінгі дода шешуші дода. Олай болса, қазір біз 5 бағдарламаның қорытындысы бойынша кім қанша ұпай жинағанын біліп алайық. Экранға назар аударыңыздар. Бүгін жұлдызды додада әлемдік деңгейдегі опера әншісі қонақта. Ол атақты Ла Скала сахнасында ән айтты. Ол Қытай жерінде дүниеге келді. Аспан асты елі оның өнеріне қол соқты. Ол қазақ өнерінің мақтанышы, қазақ халқының мақтанышы. Майра Мұхамедқызы, қарсы алыңызда. Классика әнін мүлдем орындап көрмеген, сол сөйте мамен үшін кішене қиындау болатын сияқты. Енді қалай болса да болашақты көре жатармыз енді. Дегенмен де Майра апам ренжімейтін шығар ма ән енді. Thank you.
Рахмет, қызы! Сәлем етсі бе, Майра ханым. Сәлем етсі бе, Майра ханым. Сәлем әсі. Тамаша, қандай керемет. Әрине, бұл сіздің образыңыз. Қазір енді ойыңызды білетін боламыз. Ал, барлықтарыңызға қош келдіңіздер дейміз. Баяншан, әдеттегідей, біздің әділ қазылар алқасымызмен таныс болайық. Тұрақты төреші, профессор, әнші, красавица Толқын Забирова. Қазақстан Республикасының халық әртісі. Қырғызстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі. Әнші, продюсер, ұлағатты, ұстаз, тамаша, адам. Алтынбек Оразбаев. Қошымен. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі, Қазақстан Республикасының мемлекет сыйлығының лауреаты, ән атасы опера демекші, операның нағыз бұлбұлы, дүлділі, бүгін әділ қазылар алқасында Майра Мұхамедқызы, қошемет, достар! Ал, сонымен, әдеттегідей Толқын ханым, бүгін ерекше әдемі нұрланып құлпырып отсыз, біз тағы да сізді қуаныштымыз көргенімізге, сіздің кереметтей әдемі бір даналық төрелігіңізді құлақ құрышын қандырып есте отырайық. Индира, жарайсың деп айтқым келеді саған, өйткені сен енді батырсында, осы сенің батылдығына мен таңғалып отырым. Бірақ айналайын, Индирочка, мен саған Бірақ всегда. Иә, менің әдемі... Бірақтан кеп болды, енді жақсы тыңдайық. Сөзім бар, иә. Сөйсініп айтатын, бірақ деген сөзім. Әрине, сенің табиғатың өзгеше, әншілік табиғатың. Майраның дауысын мен естігем жоқпын. Майра ол өзгеше бір әнші, сондықтан да оны мүмкін қайталаса да, мүмкін бір опералық әнші соны көрсе, мүмкін қолынан келетіндер шығар. Бірақ сенің осындай әдемі, халықтың Ағажай Алтай деген әдемі Индираның дауысымен айтқаныңа мен өте қуаныштым. Рахмет саған. Ал, Алтынбегі, олай болса бір алтындай төрелігіңізді жаса жіберсеңіз. Енді ұқсап бақты ит қазақтар, енді ұқсағысы келіп ақтыр Индира қарындасымыздың. Бірақ енді қиында ұшында да. Енді Майраның мен екі концертінде болдым, енді бірнеше концерт қойып жүр ғой, осыдан үш жыл бұрын тағы да осында бір 15 жылдай бұрын опера театрына қойған жеке концертінде бастан аяқ мен тыңдағым. Енді Майраға ұқсау ол оңай нәрсе емес. Бірақ сенің батырлығың бар қыз екенсің. Дегенмен мына костюмің, келбетің сәл-сәл келіп тұр, дауысың онша келіңкірмейді, шынымды айтайын. Сен өкілемейсің ғой. Өкілеме. Рахмет, рахмет. Тамаша, рахмет. Ал енді бұлбұлды түсінеді, бұлбұл ғана, бұлбұлға үн қосады, дүлдүл ғана демекші. Майра ханым, сіздің ойыңыз. Мен өте қуаныштымын бір жағынан Индираның мына батылдығына. Егер маған Мария Каластың алдына, Мұңсерет Кабаленнің алдына барып Норман айт десе, қандай қорқып айтар едім. Сол сияқты. Оның үстіне Ағажай Алтай тек қана қазақтың халығы емес, ол диапазоны өте кең, кең тынысты опера әншісін салу өте қиын. Бірақ Индира, сізге сәттілік тілеймін. Сіздің өзіңіздің қоңыр дауысыңызбенен өзіңізше Ағажай Алтайды айтып шықтыңыз. Рахмет сізге. Тамаша. Майра ханым, мына жерге келіңізші, пожалуйста. Микрофоныңызбен. Ағажай Алтайды бір құлақ құрышын қандырып, сіздің орындауыңызды естісек, енді біз тіпті нұрланып кететіні сөзсіз. Можно фонограмму? Первый куплет и второй куплет Индира. Неужели так не похоже, а? Еще раз проверочку. Тем более без распевки. Алтын, алтай, ағажай.
Тух, Алтайға кетіп қалымыз келді. Мында өр Алтайды сағынып кетті. Қандай тамаша. Волшебный голос Майра Мухаммедқызы. Отдельно браво. Мухаммедқызы, қошеме достан. Қазір сахнаға шығатын әншінің әжесі, яғни әкесінің анасы цирк әртісі болған. Сондықтан да ол бала кезінде цирк әртісі болуды армандапты. Өсе келе ол әншілікті таңдайды. 11 жасында ол Алла Пугачевадан алғаш рет автограф алған. 17 жылдан кейін ол Примадоннаға үйленді. Кейін өкініш көрай ажырасып кетті. Ресей сахнасының королі Филипп Киркоров. Қарсы алыңыздар! Филипп Киркоровты білесіздер, ол енді Ресей эстрадасының өте танымал жұлдызы. Бірақ енді бір мәселе бар да енді. Онда да мен жеңбейтін шығарым деп ойлаймын, өйткені ол Ресей әншісін толқын жақсы біледі ғой. Свой бокал, чтоб выпить за твое здоровье. Но не вино, хочу быть пьян. Хочу быть пьян твоей любовью. Слепая ревность мучит нас, но отойдут пустые муки. И буду пьян я всякий раз, когда сомкнутся наши руки. Глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова дрогнуло, как в юности в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова дрогнуло, как в юности в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Могу объехать много стран, чтоб снова встретить твои руки. И я при встрече буду пьян, я буду пьян концом разлуки. Я поднимаю свой бокал, чтоб выпить за твое здоровье. Но не вино, хочу быть пьян, хочу быть пьян твоей любовью. Глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова дрогнуло, как в юности в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Глазами умными в глаза мне посмотри, словами нежными меня заговори, чтоб снова дрогнуло, как в юности в груди, чтоб я остался пьян тобою до зари. Глазами умными в глаза мне посмотри,
пьян тобою до зари. Глазами умными, глазами посмотри. Словами нежными меня заговори. Чтоб снова дрогнула, как в юности в груди. Чтоб я остался пьян тобою до зари. Филипп Бедросович Киркоров! Әдемі көрініс болды, әдемі қойылым болды мына жерде. Өте сондай көңілді. Бірақ? Бірақ, иә. Дұрыс айтасың. Алдайын болдым. Вообще у Филиппа, конечно, такая очень богатая вокальная природа. Я не могу понять, почему у Нурлана вот не всегда получается. В прошлый раз очень хорошо показал Игоря Николаева. Вот все-таки есть такое понятие, как ремиссия звука. То есть когда есть сила, есть глубина, есть объем, есть определенные резонаторные ощущения этого голоса. Резонаторное вот, ощущение голоса. Да, к сожалению, надо вот с точки зрения вокала, да, вот этого мне не хватило. А так постановка была очень замечательная. Здорово. Спасибо. Тамаша, негізінде аумайты шынымеді. Түр әлпетің, кейін кейсің. Алтымеға, алына. Енді шында деме көрініс болды, әттің сәл бойың кішірек сенің. Филипптің бойы енді 2 метрге жуық қой. Енді Филипптің шында бір алғыр жері, ол енді әлемге неге әйгілі әнші болды, оның жүрегі нәзік өте. Жаңағы енді неше түрлі музыкалық иірімдерді ол келтіргенде, енді бүткіл 92 тамырыңды шымырлат жіберетін рас. Бірақ дегенмен маған ұнады, мына киім кисе, жүріс тұрысы, дауысының ырғақтары да келеді енді. 100% демесем де бір енді 88%-ға кеп қалады. Рахмет. Рахмет. Ал, Майра ханым, сіздің ойыңыз? Маған да мына мини спектакль сияқты, өте бишілеріңіз мықты екен, өте жақсы болды. Шынымен де Филипп Киркоров десе, 2 метр бойы. Маған енді сіздің сәл ұқсамай қалған жері Киркоровтың көзі жанып кетеді ғой. Ән айтқан кезде бүйтіп өз көзілікпен тіпті де жанып. Сіз көзді тағы көйту керек еді. Маған сол жері кішкене жетіңкірмей қалды, бірақ енді вокалный жағынан оның өзінің тембрі бөлек. Мен сіздерге таңғалып отырғаным, сондай үлкен әншілерді қорықпай сомдай алады екенсіздер. Мына жүректеріңіз өте үлкен. Сондықтан табыс тілеймін алдағы творчестволарыңызға да. Тапсырма берген екен орындап отырмыз. Жоқ, өте тамаша. Негізі костюм жағынан, орындау шеберлік жағыңыздан маған ұнады. Тамаша, қандай керемет. Рахмет. Үлкен рахмет осындай жылы лебіздеріңізге. Ал ол болса құрметті әділқазылар алқасы дәл қазір ортаға. Енді Филипп мырзаның қарсыласы Майра Мұхамедқызын шақырады. Қалай әдемі естеді, Филипп Киркоровтың қарсыласы Майра Мұхамедқызы. Әдемі. О, міне, Филипп Киркоров не деген джентльмен. Майра Мұхамедқызын өте қатты сыйлайды екен. Бір сүйіп қойыңыз, тамаша. Өте дарынды салынған, екі образдың екеуі де маған ұнаған. Бірақ енді Ағажан Алтай жүрегімнен шықты. Индира, саған бердім дауысымды. Ал, Майра ханым, сіздің мен ойыңыз. Мен әрине Киркоровқа бермеймін да. Мен өзіме беремін. Өзіме беремін. Тамаша, дұрыс, сүйту керек. Ал енді Алтымеға, дегенмен де енді... Енді дегенмен де Ағажай Алтай классикалық ән бұл. Бүткіл қазақтың мұңын, жырын шертіп отқан ән. Бұл енді батыр қыз дегенмен ән. Енді Индира жаным, мен саған бердім, жақсы. Рахмет аға. Рахмет Алтымеға, тамаша. Ал олай болса, құрметті Толқын ханым, алдағы аптаға өзіңіздің тапсырмаңызды. Нұрлан, может быть, ты поздравишь нас? Құттықтаймын, құттықтаймын. Мына сіздің мына жерді менің ерінім қалатын болды. Енді келесі жолы Нұрлан Испанов Григорий Лепс образында шығады. Енді мен білмеймін, Майра Мұхамедқызынан кейін Юрий Шатуновты қалай қоясың сен? Тамаша. Бірақ осы образда шығасың, Индира. Большое спасибо, Нурлан, большое спасибо, Индира. 1-0 в нашу пользу. Отдельные аплодисменты. Старине.
Сен Тукан танисың ба? Әрине, мен оны мен кезінде екі жұлдызды жүргізгем. А, оның әндерін білесің бе? Қайдағы ән? Ол әнші емес қой. Ой, Баянай, тойға көп бармайтын көрініп тұр. Жалпы көп тойға бармайсың, ә, негізінде, Баян. Ол Алдараспан театрының басшысы ғана емес. Ол кәдімгідей хит әндердің орындаушысы. Қошемет ағайын Нұржан Төлендиев. Нұржан Төлендиев. Тука! Да, тука. Тука, был интересно, интересно сегодня. А Толхан ханым, вы знакомы с творчеством Нұржана Төлендиева? Сәлеметсіздер. Енді мен шынымды айтайын, расында да Нұржан Төлендиев деген мүмкін осы жаңадан шығып келе жатқан әншілердің бірі шығар. Нұржанды енді білетін адамдар ұқсат деп айтатын шығар, білмеймін, енді мен оны жақсы танымағаннан кейін айта алмаймын. Алтынбек аға точно таниды. Жоқ, танимын. Нұржанды өте жақсы танимын, өте талантты жігіт. Енді мен Нұржанды
әнші себінде талант деп айта алмаймын. Оның енді ән айтатын да бар. Өткені менің бір әнім. Өте талантты актер. Актер өте талантты. Өте талантты. Мен оның алғашқы шыққан кезінде жарқ етті. Алдараспан ғой деймін. Солай мен. Шаншар бірінші. Одан кейін Алдараспан құрды. Алдараспанды құрды. Оның жасаған өзіндік бір образдары өте қайталанбас образдар. Ал енді соның ішінде енді мақтануға да болады. Менің бір әнімді Қарашалдың келбетін жасап, өзінше бір композиция жасаған. Мен өте риза болып өзіңіз звондадым, ей бала. Мынаны сен керемет жасапсың, маған бір таспа табағымды алып келіп беріш деп еді. Әлі күнге шейін үш ақ жыл болды, бермей жүр. Онда эфирге айтыңызшы. Ал енді міне мүмкіндік бар. Иә, иә, иә. Нұржан Тука әкеп беретін шығарсың, үш жыл болды уәде бергеніңе. Енді мына баламыз, енді мен бірінші рет көріп тұрмын, айналайын сені. Ұқсайсың, оқшайсың, қырғызша айтқанда. Ал қазақша ұқсайсың. Енді талабың нұржаусын, енді жаңағы досыңа сәлем айт жақсы. Рахмет. Рахмет. Майра ханым, сіздің ойыңыз. Менше жақсы сомдап жатырсың. Е, талантыңа рахмет, Майра ханым. Үлкен рахмет сіздерге. Тупо не знаем, но выступил ты серий. Дегенмен де бірақ сіздердің сондай мейірімділіктеріңіз, жүректеріңіздің жұмсақтығы, әрбір алтын сөздеріңіз жай ғана осы жерде тұрған бізді нұрландырып, құлпыртып тұр, иә? Баянжан. Иә. Ол бар жоғы 5 жасында алғаш рет телевидениеде ән салды. Ал 7 жасында өзінің авторлық әнін орындап шықты. Жасөспірімдер мен жастар арасындағы музыкалық мәдениетті қалыптастырушы ретінде оның есімі Ресей тарихы оқулығына енген. Оның есімі Ресейдегі ең беделді әйелдердің тізімінде тұр. Уфа қаласының тумасы, башқұрт ұлтының мақтанышы. Талантты, ерекше дарынды Земфира бізде қонақта. Айдана Меденова, Земфира, қарсы аламыз. Я не буду тебя спасать.
Земфира, у нас в гостях еще одна гостья из России, которую мы с удовольствием лицезрели. Толкан Калиевна, что вы думаете по поводу выступления Земфиры? Ну, я думаю, что это прямо было точное попадание в образ. Айдана молодец. Очень удачно, очень успешно, очень талантливо было сделано. Ну, для меня главное не перебарщивать вообще, когда вот вы в этом образе находитесь, дабы не оскорбить и не унизить достоинство того артиста, которого вы представляете. Чуть-чуть был, конечно, перебор, но, в принципе, может быть, понимая просто вот, и рассматривая Земфиру именно вот с этой призмы, с этой стороны, да, вот, как такого не совсем ординарного творческого человека, может быть, это даже и было бы, было и неплохо. Атмегаға, сіздің ойыңыз? Енді Земфира, енді орыс эстрадасының енді жұлдызы, біреміз өзі композитор, өзі әдеме қыз, талдырмаш қыз, онда яның тізінде көріп жүрміз. Енді Айдана қарындасымыз, енді маған өте ұнады, айнытпай салған сияқты. Үстіндегі киімі де және мына композиция, мына кубиктерді, шарларды, енді мына теледидарға көрсету үшін деп ойламаймын мен. Әдеме ойлап тапқан режиссерлар. Айдана ханым, сізге үлкен шығармашылық табыс тілеймін. Байрақ, сіздің ойыңыз? Мұна Земфираны бүгін 100% емес, 200% берен ұқсаттыңыз. Әсіресе ұқсатқаны дауысы менен, жаңағы дірілді менен өте тамаша орындап шықтыңыз. Маған мұнау қойып жатқан спектакль сияқты мини, мұнау декорациялар, мұнау өзінің киіп тұрған киімі, мұнау жасалған гримдердің бәрі керемет, сондай жақсы дайындықпен жасалған көрініс болды. Ну, а сейчас мы вызываем на нашу сцену соперника Земфиры, Нуржана Тулендиева. Нуржан, выходи. Тука, Земфирам бросил кшкене еркелет. Это Маша. Енді Серік бауырым, сен әлі жасын, бүкіл осы жақсылың өнердегі әлі алда деп ойлайым, сенімдімін және де, бірақ мені бүгін сендірген Земфира. Рахмет. Вообще, Земфира, между прочим, моложе, чем Серик, по пачпорту. Майра ханым, сіздің ойыңыз? Мен біздің жастарға өте тәнті болып атырмын. Осындай жан жақтылы екенін ойнайда біледі, билейде біледі, ән айтада біледі. Енді бүгінгі кешке мен таңғалдырған Айдана болды. Айдана, бәрекелді. Құтты болсын. Алтынбек аға. Мен енді Серікке берем енді. Успокоительный приз, Серік. Успокоительный. Ал, Баян ханым, құттықтаймыз. Рахмет. Еге бар, басып жүрміз енді. Ну что ж, чистая победа практически Айдана Меденовой. И мы хотим услышать, в чьих образах они будут представлены на следующей передаче. Келесі жолы, Серік. Айгерім Қалаубаева образында шығасың. Дайындала ғой. Қандай керемет. Ал сен, Айдана, Нюша. Нюша, ура, интересные образы. Белисинг, Эртен Гайдана. На тебе, Серик, еще один утешительный приз. Тамаша. Большое вам спасибо. Встретимся с вами ровно через неделю. Баян, әншілер арасында ең көп айтылатын тілек қандай екенін білесің бе? Құдайға шүкір, қазақта тілек көп қой. Қайсы бірін айтайын? Баян, той көп болса, әншіде уайым жоқ. Оны өзіңді жақсы білесің. Сондықтан да бәріміз қазақтың тойы бітпесін деп тілейміз. Ал мен, Нұрлан, той деген жақсы ғой. Ал қазақ эстрадасындағы тоймен кім деп ойлайсыз? Әрине, Заттыбек. Дәл таптыңыз. Заттыбек көп болсын олы жұлдызды додада. Қарсы аламыз.
Ассаламуалейкум, Зәке. Ассаламуалейкум. Сәлемес. О, Баян ханым. Тан, сіздердің пікірлеріңіз, ойларыңыз. Енді Ақботаны танымай қалдым мен расында да. Көріп отырған жоқпын, және естіп те отырған жоқпын. Расында да өте дарынды екеніңді қазір осы бір осы образға кіріп, бастан аяғына дейін осы енді әнді айту, образы салу деген енді ол үлкенде өнерде емес. Ол енді ауырды емес бұл образы салу. Сондықтан да мен ойлайым, өтте жақсы, әдемі, дарынды жасалынған образ. Рахмет. Ең басы мейлінше ұқсап тұр ғой, Заттыбекке. Тамаша. Ал, Алтынбекке қа сіздің ойыңыз. Бірақ ботаның ішінде мен де танымай қалдым. Жаңа бас жағында осында дайындық жасаватқан кезде айттым. Бауырым, ол сен Заттыбектен айнымайсың. Тіптен тек бір-бірімнен айнымайсың. Бірақ дауыс онша кемейді екен дедім. Өйткені бұны қыз бала екенін қайдан білейін, мен бір ұл екен деп жүрмін ғой. Сөйтсем, Ақбота, енді жарайсың, молодец. Алла тағала енді еркек кім жаратса айнымайды дедің, сіз дауысың сәл-сәл келмей тұр дегенменен жақсы, маған ұнады. Жақсы. Тамаша. Майра ханым, сіздің ойыңыз. Енді мына пародия жағынан қарап отырғанда, шынымен де мен де Ақботаны екен жаңа танымай қалыппын. Майра апай, сәлеметсіз бе дегенде кім екен деп, шынымен де Заттыбек па деп ойлап қалғам. Өте қатты ұқсадыңыз. Әсіресе мынау мынандай иекті жалғап тұрып ән айту ол өте қиын. Қышылып кеттім негізі. Бәсе. Мынау естіп жүрмін. Сондықтан мынау сізді мейкап жасаған мынау мастерлерге бәріне үлкен рахмет. Өстіп оқсатып жасаған сізді. Енді еңбегіңіз ары қарай жана берсін. Заттыбекке қатты ұқсадыңыз. Рахмет. Тамаша. Үлкен рахмет. Ақбота Керімбекова. Қошеметтеріңіз, достар. Жұлдызды доданы жалғастырамыз. Қазір сахнаға шығатын Ресей әншісін аға буын өкілдері жақсы біледі. Ол кезінде тамашада ән салды. Оның тамаша әні 80-ші жылдардың соңында хит болды. Михаил Муромов, «Яблоки на снегу». Қарсы алыңыздар. Құлағымызда сіңіп қалған ән болғаны менде сөзін жатқа білмейді екенмін. Дайындық барысында әзірге ешқандай қиындық туып жатқан жоқ. Дегенмен сахнада қалай болады? Халықтың өзі бағасын береді деген ойдамын.
яблоки на снегу. Так беззащитно мерзнут, словно белые весна, чтоб память о берегу. Яблоки на снегу медленно замерзают. Ты их согрей слезами, я уже не могу. Яблоки на снегу, яблоки на снегу, яблоки на снегу, яблоки на снегу. Ты их согрей слезами, я уже не могу. Ты их согрей слезами, я уже не могу. Сегодня у нас в гостях. А, Толкун ханым. Ах, настоящие, мой. Оказывается. Покрашенные. Хочешь? Мен ойлайменді Алмасшан жақсы осы образды салған сияқты. Мына жерде би арқылы анандай аяқпен билеген кезде, қыздар жігіттер билеген кезде кішкене сол уақытқа бір кішкентай сапар жасағандай болдым да. Ретро саяхат. Иә, ретро саяхат, дұрыс айтасың Нұрлан. Бірақ енді мен ойлаймын, дауысына келетін болсақ, кішкене қыстың ба тамағында әйтеуір қысылған естілді. Мұрынға салу қиын екен. Иә, саған әрине ондай манерамен айту өте қиын, мен оны түсінемін. Бірақ мына сенің еңбегіңе рахмет. Жақсы болмасын. Әдемі билерді Алмас жақсы. Ал Алтынбегі. Енді Алмас айналайын бауырым, сен енді мұрымтың қасында тұрғанда қазір аспан мен жердей, одан қайда жоғарысың. Мұрым сені пародировать етсін, қолынан келсе. Ал енді сені бүткіл елің жерің біледі, сені дауысыңды әтейі қысып, жаңағы мұрдыңмен айтып, сол мұрымды ұқсатам деп тұрсың. Қажетте өзіңнің Алмас деген атың бар, таудай болған. Дегенмен өте ұнады маған, өте жақсы, бір киім киісі, қимылы, кәдімгі мұрымдың келбетінде келіп тұр дегенмен. Жақсы, жақсы. Рахмет. Мұрындықты салу үшін мұрынды болу керек. Майра апай, сіз Мұрымовты білесіз ба? Естігем, бірақ өз көзіммен көрген жоқпын. Жаңа Толқын екеміз айтып жатырмыз қарап. Миллиондаған жан күйері бар, тыңдарманы бар әнші. Қазір өмірде де жоқ, әні де жоқ, өзі де жоқ.
қандай аянышты деп атырмыз. Сондықтан классиканың мәңгілік екеніне біз өзіміздің тарихымыздағы бүкіл әншілерімізді жатқа білеміз. Біз көрмесек те Карузаны білеміз, иә. Алдындағы буын әншілерімізді білеміз. Осындай миллиондаған жанкүйері бар әншінің көрдіңіз ба? Ағынның аты Ағын. Сол Ағынмен кетті. Бірақ Алмас бауырыма тәнті болып отырмын. Сондай әдемілігіңменен, өзіңнің талантыңменен, келбетіңменен, дауысыңменен сол Михаилды қайтадан бізге бір алып келген саған рахмет. Михаил удался? Ну, 20 на 80 примерно. 20, яғни, не удался или удался? 20 удался, 80. Ну, мен енді Мұрымовқа емес, менің ойымша, мен цыганға ұқсап тұрған. Цыган Мұрымов. Ал олай болса енді Мұрымовтың қарсыласы сахна төрінде Заттыбек, қошемет. Сәлеметсіз бе? Қалайсың, қарындас? Жақсы? Аяқсан, тұйға бар көрі, тұйға. Ну, уважаемые члены жюри, кто из представленных вам артистов оказался более убедительнее? Ах, бота, енді кереметсің. Тамаша. Ал, Алтынбек аға, сіздің ойыңызшы. Мен енді алмазға берем. Өйткені сол кезде Мұрым менің үш айлық квартальный планымды орындап беріп еді. Әлгі алмазға берем. Ондай да болады екен. Ал, енді Майра ханымға әрине ол. Михаил, миллиондаған тыңдармандар осы. Қазір Құдайға шүкір Заттыбектің де Қазақстанда миллиондаған тыңдармандары бар. Бүгін жоба барысында ең аз ұпай жинаған жұлдыздарға барынша тырысуға тура келеді. Иә, бәйгеден қалып қою кім-кімге болса да оңай емес. Ал қазір өнер көрсететін қатысушыға ештеңеден қорқудың қажеті жоқ сияқты. Осы додада оның жауырыны жерге тимеді. Нұрлан, біз оны алдын ала мақтамайық. Әлі жарыс аяқталған жоқ. Дұрыс айтасың, Баянжан. Бұдан бұлай оның жүгіті ауырлай түсетін болады енді. Миллиондаған тыңдарманның жүрегіне жол табу оңай шаруа емес. Егер сен сомдайтын образды сіз айтқан миллиондар сүйіп тыңдайтын болса, жауапкершілік бірнеше есеге артады. Оның рас, Нұрлан, олай болса, ерденге сәттілік тілейік. Ерден бүгін Қайрат Нұртастың образында. Қайрат Нұртас. Бара алмадым қасыңа. Миллиондаған тыңдарманы бар әншінің дәл салмай алсам, дәл ме дәл салмасам, соншама миллиондаған халықтың сөз астында қалып қалам ба деген үлкен қорқыныш болды. Ерекше бір қазақ эстрадасында жарық жұлдыз жанып атқан Қайрат Нұртастың образы. Қабылдаңыздар, шын жүректен сәт шығады деп ойлаймын. Махаббат бағындағы сайраған бұлбұл еді. Сол бақтарда қызыл гүлдерді таңдағаным сен еді. Сайрайын бұлбұл болып жаныма сен келгенде, сағынарсың әнімді тыңдап, қапа болмас сүйген жарыңа. Қарап тоя алмадым, бара алмадым.
сүйгенім жылама, жылама сүйгенім кешір. Жаламадым қасыңа, бара алмадым. Қоя алмадым жүзіңе жаным, қарап тоя алмадым. Бара алмадым қасыңа, бара алмадым. Қоя алмадым жүзіңе жаным, қарап тоя алмадым. Да, ерден өтте дарынды, өтте талантты, соны мына тура тереңіне батып, аяғына дейін, басынан аяғына дейін үлкен еңбегімен өзінің мына жұмысын көрсетеді. Міне, бүгінде осы образды салғаныңа, ерден, саған көптен көп рахмет. Өтте жақсы. Түстің, 100% түстің. Рахмет. Алтынбек аға, сіздің ойыңыз. Өте керемет. Енді Қайрат інімізде қазіргі жарқырап тұрған жарық жұлдыздардың енді бірі, енді айнытпай келтірдің, керемет енді. Енді дауысың кәр бірінен бірін айнымайды деп айта алмаймын. Енді сенің талантыңа, сенің қимылыңа шіркін бір 30 жылға кейін қарай шегеріп кеткін келіп тұр, бірақ әттең, әттең, әттең. Тамаша. Майра ханым. Мен ойлаймын, ерден Қайрат Нұртастан артық тірі дауыспенен айтып, әдемі билеп, одан да асып түстің. Талантыңа нұр жаусын. Рахмет сіздерге. Стоп. 100% оқсадыңыз. Прости, Қайрат, кешір. Ерден Жақсыбеков, достар. Жақсылап қошемет тегіш, мінекей. Осы жобадағы ерекше талант иесі. Ерден саған тек жақсылық өнерің өзге жүрсін. Рахмет. Рахмет саған. Ерден Жақсыбеков. Нұрлан, сен жаңа ерден ешкімнен жеңілген жоқ дедің ғой. Дедім. Дедім. Біздің Гүлнарда солай. Тек қана жеңіп келе жатыр. Оның рас, Баяншан. Ал бүгін сонда не болар екен? Екеуінің біреуі жеңілістің ашы дәмін тата ма, жоқ әлде тағыда ит шығыс түсе ме, ол енді әзірге белгісіз. Бүгін Гүлнар барын салады. Оның жасайтын образы өте ерекше. Жұлдызды додада шура. Твари добро! Гүлнара Сильбаева, қарсы аламыз.
Твори добро на всей земле, твори добро другим во благо. Не за красивое спасибо, услышавшего тебя рядом. В общем, в образе Шуры очень много сложных моментов, потому как он мальчик, мне придется обвязывать грудь. Мне придется вставлять накладные зубы. Мне делают лысину, сверху ставят парик. И еще один момент, который вы тоже увидите на самом концерте. Я пока не буду его рассказывать, но там тоже сложность в том, что я почти не смогу двигаться. Но, в общем, все сами увидите. Рядом.
Твори добро! Спасибо! Шура, шуылдат ты брат, тамаша. Толком ханом, как вам? Фура? Я в прошлый раз сказала, что у тебя синдром отличницы, и вот сегодня ты опять повторяешь эту ошибку. Ты хочешь делать не на 5, а ты хочешь делать на 5 с плюсом, понимаешь? И такой получился интеллигентный Шура. Но это никак не испортило впечатление. Я наоборот говорю о твоей вот такой классической все-таки природе. Такой интеллигентной, культурной. Но в принципе все было в стиле, все было в контексте задуманного. Очень хороший получился номер. Ты умничка, молодец. Спасибо. Атмега, Шура классика, но има жалко. Шурочка. Жок, маған ұнамайды, мұндай тайын. Енді, бұл енді бір эстрададағы бір женіл мінезі деп айтайық. Енді анау 150 миллион халқы бар, орыс халқы енді өздерінің жұлдыздарын аспандатып көрсетіп жүреді ғой. Дегенмен енді біздің қазақи менталитетке шынында маған ұнайды. Бірақ енді Гүлнар қарындасымның енді орындауында тіптен тегі сәл анау тональность төмендеу демесең, айнымай салып отыр енді. Сіз Шураны білесіз ба аға? Білемін ғой, неге өлмейін. Шураның енді әндерін талай естіп жүрміз ғой енді. Көп рахмет, бауырым. Енді әттең еркек бала болып тұрмағасың, әтпесе тіптен керемет болатын еді. Ал Майра ханым, енді мынау Өралтай сияқты ән емес енді дегенмен. Қазір қайда заман, қайда кетіп бара жатқанын таңғалам. Неге адамдар әдемілікке құмар емес, не деген қандай өнер болып бара жатыр, бұл қайда бара жатырмыз деген сауалдар туады маған осындайды көрген кезде. Мүмкін кейбіреулерге ұнайтын шығар, бірақ несімен ұнайтынын өзім таңғалам. Сондықтан мүмкін екі тісінде алып тастағаны бәрін әйтеуір. Қазір сондай заман болды, шашы жоқ, тақыры бас, тісі жоқ, тілі жоқ, тілі анық емес, кекеш дейді ғой. Сондайлардың заманы болды ғой қазіргі өнерде. Сондықтан өкінішті. Ал енді бір байқап тұрсаңыздар, Шура жүре алмайды бізде. Дұрыс, Шура? Қозғалмаймыз. Шура, не отлипай. Шура осындай ол, жабысқан жерінде осылай жабысып тұра береді. Мы приглашаем на сцену Қайрата, который своими ногами сейчас придет на эту сцену. Қайрат Нұртас! Шураның қарсыласы Қайрат Нұртас! Зубы сваливаются, да? Ну, нашим членам жюри, я думаю, трудный предстоит выбор. Но надо выбрать. Толқын ханым, Толқын ханым. Ал! Бұл жерде енді жобаның сондай талабы да, енді бұл әртіс сол образға кіре алды ма, сол образды көрсете алды ма, соны жеткізе алды ма. Мен ойлайым, бұл жерде енді Ерден де Гүлнара мен үшін бірдей боп шығып тұр, расында да. Тамаша! Әрине, айту қиын, шынымен де. Один-один? Әбде, мүмкіндігіңіз бар, өйткені сол бір мүмкіндікті береміз. Егер менің осы әріптестер маған қосылатын болса, мен өз пікірімді міне айттым. Екеуіне бір-бір ұпайдан берер едім деп. Енді бұл кісілер өздерінің ойларын қазір... Ал, ойларын естек олай болса? Айтып жатыр, білмеймін енді. Қосылсаңыздар, міне, осылай шықса болады деп ойлаймын. Әділ болады дейсіз ғой солайынан, иә. Алдынбек аға, олай болса қалай істейміз? Таразының басын тегіс таймыз бәлде, басамыз ба бір жағы? Тұрыс-тұрыс, мен енді шынында да, енді бұл жерден жаңа айтып отқан кімет Шураның ешқандай кінәсі жоқ. Енді Шураның сонда екеніне, енді біздің ешқайсымыздың кінәміз жоқ. Бірақ баламызда, қарындасымда екеуі талант жатқан енді. Бірден бір өткен. Мен Толқын қарындасыма қосылам. Ал, сонымен құрметті достар, енді әділ қазылар алқасының шешімі бойынша екі біздің ұлымызда, қызымызда өте талант, өте жүйрік, кереметтей өнер көрсетті. Сондықтан да сіздердің шешімдеріңіз бойынша енді тең баға. Яғни ол бірақ рет берілетін мүмкіндік. Сонымен алда аптаға енді Ерден бауырымызбен Гүлнараға бір тапсырмасын бауырым бергізді. Келесі жолы Нұрлан Еспанов образында шығады. Нұрлан Еспанов. Это сізге арналған образ, Толқын ханым. Онда. Сізге арналған. Маған оны арнамай қойыңыздар. Ал Гүлнара, сен Шакира образында шығасың. Оо, міне.
Бұл енді өте қызықты тартыс алды деп ойлаймын. Спасибо большое нашим артистам. Унесите, пожалуйста, Шуру отсюда. Баян, мен бүгін Олжасты қатты уайымдап тұрмын. Олжасқа бірдене болды ма? Қуырдақтың көкесін түйе сойғанда көресің демекші, қазір Олжас сахнаға шыққанда бәрін өзің көресің, Баян. Көппен көрген ұлы той Нұрлан бірге көрейік. Қарсы алыңыздар, Олжас Қадышева, ой, кешіріңіздер. Надежда Қадышева, Олжас Сыдықбек Қадышева. Жолада сондай талап болып тұр, міндет түрде бір әйелдің образы болу. Енді маған Қадышева түсті, Надежда Қадышева. Мен еш қашан пародия жасап көрмегенде, және оған жасауға талпынбағанда бір адам ойынды. Қадышева ол мүлдем, маған мүлдем келмейтін адамда. Мен білмеймін енді қалай болар екен енді. Көрмедер түсіністікпен қарайды ғой деп ойлайым.
Как вам Надежда Толқын ханым? Сонымен Надежда да үміт бар ма? Расында да ұлжас саған әйел образдарын салу қиын ба? Жараспайды екен де. Еркек екеніңді білдіріп қоясың сен. Ұлжас танк. Панограмма айдалада, өзі айдаладам да жерде кімді тыңдарымызды білмей қалдық қой екі ортада. Бірақ Олжас, енді сенің кім екеніңді біз жақсы білеміз ғой. Қай жақтан алсақтағы дарындысың, таланттысың. Осы өткенде де мен талай айтып едім ғой. Еркек жанға мына әйел образын қалай мысалы қиын болса да, керісінше де әйелді салу, әйелді әйелге еркек салу ол да қиын. Сондықтан да осындай сенің батырлығыңа, сенің осындай үлкен еңбегіңе көп рахмет. Рахмет. Енді қазақтың демес, орыстың, сонау Ресейдің енді мына үлкен жұлдыздарының енді келбетін келтіріп отқандарыңа үшін мен қуанып отырмын. Енді жаңағы қалай дейді, ұқсаппақ дейді ғой, енді ұқсаппақ тұрсың, келбақ тұр. Дегенменен талант жігіт дегенін көрініп тұр, жаңағы сегіз қырлы бір сырлы жігіттің өзісің, маған негізі ұнады. Киімің барлығы керемет. Байра ханым. Олжастың жаңағы биік өкше киіп жүргеніне басында әйел екен деп қалыппын. Сосын Толқын айтты, жоқ мынау біздің Олжас қой деп. Сонда таңғалдым, мәнекей. Қандай әдемі. Жоқ, образ сомдауы шынымен де... Жалпы бір орыс әйеліне қатты ұқсап дейсің жалпы. Қатты ұқсады. Кім екен білмедім, бірақ орыс әйел екеніне қатты... Ана дауысынан жаңағы халық әнін айтатын әншілерге ұқсап дейе, Толқын. Талантыңа дұр жаусын. Рахмет. Рахмет. Ал, олай болса, Олжас, бауырымызға бір жақсылап қошаметтеп қояқ, достар. Рахмет, Олжас. Баян, қазір мына жердің астан кестеңі шығатын болады. Неге? Неге демесің бар ма? Қазір сахнаға кімнің шығатынын білесің бе, Баян? Әрине білемін. Маша Распутина шығады. Ресей эстрадасындағы қызу қанданшылердің бір ғой, Баянжан. Машаны айтам да? Ал оны салатын біздің Айгүл Иманбаева болса, сахнаның астан кестеңі шықпағанда не болады, айтшы? Онда көрейік, кімнің кім екенін. Ты меня не буди. Если я умру, не от ревности. Ты меня не буди, я целую горячо. У вас не получается, Маша Распутина. Слишком вы скромно ведете себя. И казах поможет. Ничего это не интересует никого. Вы в кадре вас не будет. Мои зрители всегда меня видели в платке, где я сна, в роли в образе снохи. Все, забыли, вас нет на сцене. На сцене Маша Распутина. Никто не должен узнать в вашей роли Айгуль. Ты меня не буди,
если я умру, я от ревности. Если я умру, то от нежности. Маша жан, мінекі ерекше бір бүгін көнер көрсетті Толқын ханым, сіздің ойыңыз. Айгуля, молодец. Поздравляю, большая работа, такая красивая постановка, с таким смыслом, с таким вкусом. Все сделано в стиле Маши Распутиной. Но самое, что вот меня больше всего приятно удивило, Айгуля, вот то, чего тебе не удавалось в других образах, сегодня я слышала тембр, голос Маши Распутиной. Спасибо. Рахмет. Спасибо. Алтынбек аға, сіздің ойыңыз. Толқын өте дұрыс айтты. Мына орыс эстрада жұлдыздарының ішінде Маша Распутинаның өзің, мен Машамын деп айқайлап тұратын өзің бір жаңа дауысының ырғағы, тембрі бар үлкен әнші, үлкен жүректі әнші. Маған өте ұнайтын ол кісі. Ал енді біздің Айгүл жан айналайын, сен айнытпай келтірдік. Мен енді өте мына енді үлкен ағаңым ғой. Енді саған рахмет. Енді орыстың мынандай әншілердің ырғақтарының соның ішіндегі енді қайталанбас Машаның дауысын сен керемет салдың. Маған өте ұнады. Рахмет аға. Майра ханым, енді Распутинаны білет шығарсыз. Әлде бұл да... Аздап білем. Аздап білем. Айгүлдің талантына... Аздап келді ма? Жоқ, жақсы келді. Шынымен де. Айгүлдің үлкен талант иесі екеніне... Дауысы өзі нәзік, бірақ шынымен де мына Машаның мынандай жуан дауысын бүйтіп бір жағынан билеп, бір жағынан келтіргені өте тамаша болды. Шынымен де 100% сеніп қалдым. Маша келіп қалды ма деп. Диетада отырмын. Құтты болсын. Маша диетада отырып келді. Иә, керемет. Құтты болсын. Браво, Маша! Тамаша. Үлкен рахмет, өте керемет өнер көрсетті, шын мәнінде өте сенімді. Ал ол болса енді Маша Распутинаның қарсыласы ортаға Баян ханым. Наденьку, Наденьку.
Не, Надя апаймызды шақырайық. Надя апаймызды шақырайық. Надежда Кадышева, да, Кадышева. Надежда Кадыш қызы. Это тамаша, мне кей. Две звезды российской эстрады боролись друг против друга, и нашим казахским членам жюри придется выбрать, кто из них более убедительнее. Енді раз надо Маша Распутина, сендер демені. Тамаша. Сенде Айгуль. Ойыңызды түсіндік? Олжас бауырым өкпілеме. Айгуль, Айгуль. О, түсіндік. Ал? Олжас мұна қабылыққаныңды бірінші рет соңғы рет кеуіңі ой деймін. Олжас шықпай ақ қойым береді жалпы сақтар. Бұдай кей шықпай ақ қой ақ қой. Мен әрине даусымды Айгүлге берем. Өте сендірді бізді. Рахмет сіздерге. 100%-ға оқсадыңыз. Құтты болсын. Тамаша. Үлкен рахмет осындай әділ өздеріңіздің пікірді алып барыңызға. Наша чистая победа, Маша! Поздравь меня! Спасибо! Нұрлан! Әрине, бұл жерде енді әділ баға, әділ орынды. Толқын ханым, алдағы аптаға тапсырма. Олжас, келесі жыл Досымжан Таңатаров образында шығасын. Қиын емес қой, е? Бұл енді қиын емес. Ал енді Айгүл Иманбаева, келесі жолы сен Нағима Исқалиева. Встретимся с вами ровно через неделю, девочки. До свидания! Спасибо! Надюш! Бүгін біз әр топтан бір-бір қатысушымен қоштасамыз. Да, Нурлан, сегодня мы попрощаемся с двумя участниками с каждой команды. По правилам нашей игры нас покидает участник, который за 6 программ показал минимальный балл. Сахна төріне жұлдызды жобаның барша қатысушыларын шақырамыз. Қошемет, достар! Қанды керемет, не деген образ. Ал, олай болса енді, әрине, бұл жұлдызды дода, шоу атайтып тұрғандай. Ұлдың жолы, ұлы жол деп, біз енді ұл жақтан бастайық, Баянжан. Біздің ұлдарымыздың ішінен әдеттегідей бір адам осы сахна төрін босату керек. Сонымен, Нұрлан, біз бүгін кіммен қоштасамыз? Жігіттер жағынан бірінші болып қош айтысатын, ол 6 бағдарлама бойынша бірақ ұпай жинады. Өкінішке орай бұл ең төмен көрсеткіш. Ойын шарты бойынша ол додамен қош айтса деді. Сонымен ол Алмас Кішкенбаев. Ал енді Баянжан, мен білмеймін, сіздің күлкіңіз кеп тұрма, жылағыңыз кеп тұрма. Сіздерді енді кереметтей бір өте дарынды, талантты қыздарыңызды босатамыз. Нұрлан, кешіріңіз, мен сіздің сөзіңізді бөлейін. Қадірменді қазылар алқасының мүшелері үлкен халықаралық байқауға шетелге жол жүрмекшімін, сол себептен де дәл осындай өзім өмір бой армандаған байқаудан, додадан кетуіме тура келіп тұр. Егер әрине сіздер рұқсат етсеңіздер, менің үлкен өтінішім осы жолы мені босатсаңыздар. Өз еркіммен. Міне, тосын жағдай, біз шын мәнінде Айгүл ханым, біз сізді босатамыз деген ойда болмап едік. Өйткені біз сізге талай-талай үміт артып, талай сенген едік. Бірақ амал қанша, енді бүгін біздің жобамен қоштасқан 2 қатысушының жұлдызды додадағы шығармашылық жолын еске түсіруге дейік, Баянжан. Клермен день.
яблоки на снегу. Міне, қымбатты көрермендер, хабар арнасында елді ерен еткізген ерекше жоба «Жұлдызды доданың» тағы бір саны өз мәресіне жетті. Келесі аптада біз тағы да бір жұппен қош айтысамыз. Бізді күтіңіздер, біз сіздермен кездесуге асықпыз. «Жұлдызды додада» кездескенше. Жүздескенше.